Наверное, надо уже именно сбор вещами потихоньку приостанавливать, потому что когда это все, куда это все, я даже не знаю. Бұл Қостанай облысының Әулегөл ауданындағы өрттен зардап шеккендерге көмек жинайтын орындағы жағдай. Тілсіз жаудан үйсіз қалған тұрғындарға Қазақстанның түкпір-түкпірінен тасымалданған гуманитарлық көмектің көп болғаны соншалық, еріктілер оны сорттап үлгере алмай жатыр. Сондықтан әкімдік өкілдері әсіресе киім-кешек жеткізуді уақытша тоқтата тұруды сұрап отыр. Айтуларынша, қорда тұрғындарға киім жеткілікті мөлшерде жиналған. Дегенмен еліміздің әр өңірінің азаматтары өрттен зардап шеккен ағайынға аянып қалмай, қол ұшын беріп жатыр. Қалалар мен аудандар Қостанайға көмек хэштегімен жұрттан жиналған жылуды арқадағы ағайынға жөнелтуде. Өңірлердегі әріптестер арнайы бекеттердегі жағдай туралы айтып берсін. Әріптестер. Дәл қазір Қарағанды облысынан қостанайлықтарға гуманитарлық көмек жүгі жөнелтілгелі тұр. Өздеріңіз көріп тұрғандай, менің артымда ел басына қиын күн туғанда қарап қалмай, егіске жұмыла кіріскен қала тұрғындары көп жүр. Олар кешеден бері ең қажетті деген азық-түлік, дәрі-дәрмек, төсек орын жабдықтары мен гигиеналық заттары бар 70 тонна көмек жинап үлгерген. Әсіресе жомарт жандардың киім-кешекті көптеп әкелген екен, ал кәсіпкерлер құрылыс материалдарын беріп көмектесіп жатыр. Бұған қоса қайырымдылық шотына 10 миллион теңгеден астам қаржы жинапты. Бұндай орталықтар облыс бойынша 16 филиалда ашылған. Сол филиалдарға қостанайлықтардың проблемаларына бейжай қарай алмай отырған біздің қазақстандық азаматтар өздерінің көмектерін көрсетіп жатыр. Облысымыздан бүгінгі жөнелтіліп жатқан алғашқы көмек Қостанай облысына бүгін түнде жетуі тиіс. Қарағандылықтар тарапынан көмек осымен аяқталмайды. Жылу жинау пункттері әлі де ашық болады. Ал атыраулықтар Қостанай халқына арналған гуманитарлық көмектің алғашқы легін кеше жөнелтіп үлгерді. Өрттен зардап шеккен тұрғындарға мұнайлы өңір түнде 10 жүк көлігіне 30 тонна ең қажетті заттарды тиеп жіберген. Әзірге өңірде жылу жинайтын 3 пункт жұмыс істеп тұр. Сонымен қатар волонтерлық топ жасақталды. Халықты бүкіл кәсіпкерлер өздерінің нәпақасынан бөліп Қостанай халқына көмектесіп жатыр. Әлде де көмектесеміз. Бұл енді қазақты қалқашанда бір-біріне көмектескен халықпыз ғой, ауыз бірлікте болайық. Бұдан бөлек баспанасынан айырылған қостанайлықтарға көмектесу үшін Атырау облысы бойынша арнайы шот ашылды. Ал белсенділер 1-2 күнде тағы 20 жүк көлігі жолға шығады деп отыр. Мешіттерде де пункт ашылған. Қазір қаладағы 2, ауылдағы 7 мешіт тұрғындардан жылу қабылдап жатыр. Қостанайлықтарға қол ұшын беруге шымкенттіктер де барынша атсалысып жатыр. Арнайы жасақталған қоймаға ел жұрт қолда барын үйіп төгуде. Екі күннен бері кәсіпкерлер, кәсіпорындар мен ұйымдар мен мекеме өкілдері әртүрлі тауарлар жеткізуде. Оның ішінде бірінші кезекте халыққа қажетті тез бұзыла қоймайтын азық-түлік, көкөніс бар. Бұдан бөлек бүлдіршіндер үшін ойыншықтар да жиналған. Өрттің зардабын жоюға арналған құрылысқа қажетті құралдарды да қараша қажетінше қамтамасыз етіпті. Көп болып көмек қолын созғандар бүгінге дейін 60 тонна тауар қорын жинап үлгерген. Бірінші кезекте қажетті азық түлік, ол жаңағы вермишель, ұн өнімдері, қант, сонымен бірге жаңағы күріш, сосын бірінші қажеттілік гигиеналық заттар. Әкімдіктегілер қазірге дейін қорға жиналған тауарларды тасымалдау үшін 3 жүк көлігін дайындаған. Олар бүгін кешқұрым Қостанайға жол тартпақ. Мақсат Жақсыбайұлы, Диана Сапарқызы, Жұлдыз Тілеухан, Информбюро.